Қазақстандағы баспаналардың бағасы удай болғанымен сапасына көптің көңілі толмайтыны белгілі. Бізде қымбат тұрғын үй кешендерінің өзінде шудан оқшаулайтын арнайы материалдар қолданылып бермейді екен. Тіпті жаңадан салынған 207 тұрғын үй кешенде шудан оқшаулайтын материалдар стандартқа мүлдем сай емес. Міне соның кесірінен тұрғындардан көршілердің ыдыс аяғының сылдырын былай қойғанның өзінде жұқа қабырғадан арғы жақтағы әңгімелерде естіліп жатады деген шағым жиілеп кеткен. Ал заңгерлердің айтуынша тұрғындар құрылыс компаниясынан шу оқшаулау туралы тиісті құжаттардың бар жоқтығын білуге құқылы. Ақылбек Қуатбеков бұл пәтерді биыл ғана сатып алған Алматының Тыныш ауданынан алдым дегені болмаса үйдегі жағдай тым басқа дейді. Қабырғалардың жұқа екенін айтқан ол көршілердің сөзін мен естіп менің айтқанымды олар тыңдап отырады дейді. Тіпті жоғары қабаттағы тұрғындардың әр қадамдары естіледі екен. Өз үйімде сәл дауыс көтеріп сөйлей қалсам артынан есік қағып келіп тұрады дейді тұрғын. Біз қатты күліп тұрсақ, қатты сөйлеп тұрсақ, біздің батареяға қатты, сонда не дейді, сендер шулаватсыңдар деп ше. А біз жай ғана үйде жай күліп, немесе қатты сөйлесіп отырдық та. Сондықтан олар бізге жалып жасайды. Милиция шақырам, полиция шақырам, сондай мындай деп ше. А біз жай ғана сөйлесіп отырдық. Ол қабырғаның жұқалығынан деп ойлаймын. Соңғы 3 жылда ұлттық сараптама орталығы еліміздегі тұрғын үй кешендерінің шу оқшаулау стандарттарына 1160 қорытынды, яғни тексерілді деген құжат берген, соның 18%, яғни 207 жаңа тұрғын үйдің дыбыс оқшаулау сапасы стандарттарға сай болмай шыққан. Заңгерлердің айтуынша құрылысшылар көбіне шу оқшаулайтын материалды қолданбайды, қолданса да сапасызын қояды. Ал тұрғындардың көрші үйден шыққан дыбыстарды естімеу үшін арнайы материал мен қабырғаларын қаптап алуына ешқандай шектеу жоқ. Ешқандай рұқсатсыз өздерінің стенасына дауысты бұғаттайтын арнайы сетканы төсеп, арнайы материалды төсеп, штукатуркасын жағып, өзінің өз бет жағынан сөйтіп, кішігірім ремонт жасап, дауысты азайтуға, көршілерінің жаңа айғай-шуын естімеуге, әңгімелерін естімеуге солай жауап тастауға болады. Ол заңмен шектелмеген. Ал ақ халаттылар адамның шуға құлағы үйреніп кетуінен жүйке жүйесі зақымданады дейді. Себебі шу ағзаға негативті әсер етеді. Көшедегі не көрші үйден естілетін шулар адам ағзасына негативті әсер жинайды. Құлақ шуға үйреніп кетсе мидың қан айналымы бұзылып жүйке жасушалар зақымданады. Адам тез ашуланып өзіне сезілмесе де әлденеге алаңдаулы болып жүреді. Құрылыс нормалары мен ережелері туралы заңнамаға сәйкес 2019 жылдан бастап құрылысшылар стандартты көрсеткіштер бойынша ауадағы және соққы шуының деңгейін өлшеуге міндетті. Жаңа тұрғызылған үйлер алдымен ұлттық сараптама орталығының тексеруінен өткен жағдайда ғана пайдалануға беріледі. Сондықтан пәтер сатып аларда үй тұрғызған компаниядан шу оқшаулау стандарттары бойынша қорытындының бар жоғын сұрауға құқылысыз. Азамат Қабетов, Владислав Шишко, Информ бюро, Алматы. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информ бюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информ бюро, ақиқатын айтайық.